14 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Бұл екі қабатты ғимараттың ішінде Жамбыл облысы бойынша көліктік бақылау инспекциясының ұжымы отырады. Ассаламу алейкум. Арнада елге қызмет хабары тізгіншімен Жомарт Есқара. Біз жұмысымызды бастаймыз. Бағдарлама басын әдеттегідей көзі қарақты көрерменге мекеме басшысын таныстырумен бастау жоспарда болған. Алайда өкінішке орай инспекцияның көшін бастап тұрған азамат денсаулығына байланысты демалыста болып шықты. Басшы мен басшының орынбасарын болмауына байланысты біз инспекциядағы жалғыз бөлімнің басшысы Ерлан Нәбиұлының кабинетіне келдік. Ерлан мырза, сұхбатқа дайынсыз ғой? Иә, дайынмын. Жалпы инспекция жайлы жұмысына, инспекцияның жұмысына тоқталсақ, сіздер қандай мемлекеттік қызмет түрін көрсетесіздер, қаншауын көрсетесіздер? Жамбыл облысы бойынша көліктік бақылау инспекциясы, инспекциясының ережесіне сәйкес, әуе және құбыр жол көлігін қоспағанда, көлік саласындағы мемлекет саясатты қалыптастыруға және іске асыруға қатысады. Өз құзыретті шегінде көліктің және оның өмірлік циклы процестерінің адамның өмірі мен денсаулығына және қоршаған ортаға қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Инспекция қанша мемлекеттік қызмет түрін көрсетеді және қандай мемлекеттік қызмет түрлерін көрсетеді? Инспекция 10 мемлекеттік қызмет көрсетеді. Ол халықаралық автомобиль тасымалдарын жүзеге асыруға рұқсат беру куәлігін және рұқсат карточкасын беру, ауыр салмақты және ірі көлемді автокөлік құралдарының жүруіне арнайы рұқсат беру, жылжымалы құрамды мемлекеттік тіркеу, бір, алты және жеті сыныптағы қауіпті жүкті тасымалдауға арнайы рұқсат беру. Ерлан мырза, инспекцияда қанша қызметкер жұмыс жасайды? Сол жайлы тоқталып кетсеңіз. 20 қызметкер жұмыс атқарып жатыр. 5 вакансия бар, 5 бос лауазым. Ол басшының орынбасары, 3 бас маман, 1 жетекші маман. Ерлан Нәбиұлы, өзіңіздің еңбек өтіліңізге тоқтала кетсеңіз, қандай бұғадың, қандай лауазымдарда қызмет еттіңіз? Мен өзім қорғалы жолаушы мекемеде жұмыс басадым, механик болып. Қай жылдар? 2000-ші жылы. 2005-ші жылдан бастап инспекцияда бас маман жұмыс істедім. Енді 2013 жылдан бастап осы уақытқа дейін бөлім басшысы болып. Айгүл Мұхамметжанқызы бұл инспекцияда 21-ші ғасырдың басынан бастап қызмет етіп келеді. Бір емес бірнеше салаға жауапты тәжірибелі маман мекеме қызметкерлерінің жұмысына тікелей мониторинг жүргізеді. Жалпы осы инспекция қызметінің жұмыстарына мониторинг жүргізіп отыру, мамандардың қызметшілерге мониторинг жүргізіп отыру, және мынау инспекцияның әлеуметтік желідегі парақшаларын жүргізу, Facebook, Instagram-да парақшамыз бар, ЕТК Жамбыл деген, сол парақшалар жүргізіп отыру, және де мамандардың арасында сыбайлас жемқорлық сипаттағы құқық бұзушылықтарға жол бермеу жөнінде шаралар қабылдау, мынау инспекция басшысының бұйрықтарының орындалуын қамтамасыз ету, бақылау жүргізу бұйрықтарының орындалуына, жалпы орындаушылық тәртіптің орындалуына бақылау жүргізу, инспекция келіп түскен хаттар, құжаттар, арыз өтініштердің сапалы және уақытылы қаралуына бақылау жүргізу кіреді. Айгүл Мұхамметжанқызы, инспекцияда еңбек тәртібі қаншалықты қадағаланады? Еңбек жұмысын, еңбек тәртібін бұзған жағдайлар кездесті ме? Еңбек тәртібі бізде бұзылған емес.
бізде осы инспекцияда негізі еңбек тәртібін бұзу жөнінде ешқандай не болған еместе, және олындай жағдаймен жұмыстан шыққан қызметкерлер жоқ, бізде еңбек тәртібін бұзып шыққан қызметкерлер жоқ. Еңбек тәртібін сақтайды, қызметке жауапкершілігі бар мамандардың бәрі, сыйлатқан мамандар өз жұмыстарына өте білікті, білімді мамандар жұмыс істейді. Еңбек тәртібін бұзу фактілері талқыланған. Өзіңіз айтқандай, әлеуметтік желі саласында өзіңіз жауапты екенсіз. Әлеуметтік желіде қаншалықты белсенді инспекция? Белсенділігі жағынан әрине біз өзіміздің тарапымыздан бүгінгі таңда, мына қазіргі соңғы 10 айда біз әлеуметтік Facebook және Instagram желісіне 30-дан аса мақалалар жарияланып, атқарылған жұмыстарымызды жарыққа шығарып жатырмыз. Кеше ғана 9 қараша күні инспекция басшысы Дәулет Қажыбайұлы Кемелов инспекция мамандарымен осы әдеп кодекс нормаларын сақтау жөнінде және ерекше тоқталып кеткені мына әкімшілік құқық бұзушылық болдырмау жөнінде мемлекет қызметші тарапынан. Соңғы 10 айда 30 мақала жарияладық дедіңіздер. Сіздің ойыңызша 10 айға 30 мақала аз ба, көп пе? Енді орташа есеппен есептегенде мен ойлаймын, ол ішке көп те емес, аз да емес. Осы бір мекеменің жұмысына қатысты керекті мәліметтерді біз уақытысында жариялап отырамыз. Атқарылған жұмыстарымызды және бастық заман талабына сай да жұмыс істеп жатырмыз. Иә, бұл инспекция аймақ түгілі мемлекеттік маңызы бар 10 қызмет түрін көрсетеді. Сондықтан қызметкерлердің кәсіби біліктілігін шыңдау үрдіске айналған. Жуырда ғана облыстық мемлекеттік басқару академиясында біліктілігі мен білімін ұштап білген маман Жұлдызай Дүйсебайқызы мемлекеттік қызметкер болу мақтаныш дейді. Мемлекеттік қызметкер болған маған ұнайды. Ол адамды кішкене жауапкершілікке, одан кейін шыншылдыққа, адалдыққа, елге қызмет етуге тәрбиелейді, және өзімді тәрбиелеу үстіндемін. Мен екі мемлекеттік қызмет түрін көрсетемін. Бірі халықаралық қатынаста біздің отандық тасымалдаушыларға рұқсат куәліктерін және рұқсат карточкасын беру, және екінші халықаралық қатынастарда жүк тасымалдаушыларға рұқсат қағаздарын берумен айналысамын. Бүгінгі таңда 2022 жылы халықаралық қатынаста жүк тасымалдарын жүзеге асыруға рұқсат карточкасын 305 карточка берілді. Ал рұқсат қағаздарына келетін болсақ, бүгінгі таңға 390 рұқсат қағазы берілді отандық тасымалдаушыларға. Бізге отандық тасымалдаушылардан электрондық өтінім беру жүйесі бар. Толық электрондық түрде беріледі. ЕГОВ порталы арқылы тасымалдаушы бізге өз өтінімін береді. Тиісті құжаттардың барлығын тиісті базалар арқылы тексереміз. Мекеме мамандарымен сұхбат барысында басшы болсаңыз қайтер едіңіз деген сауал қойып көрдік. Мамандар пікірі әртүрлі. Басшы ретінде енді басшының да қолында емес шығар деп ойлаймын. Министрлік қой, енді министрлікке ұсыныстар беретін едім. Бізде штат аздау. Себебі облыстың аумағы, білесіздер ғой, үлкен. Облыстың аумағы өте үлкен. Бізде теміржол, магистраль жолдары да үлкен, аумақта тас жолдары да үлкен. Соған инспекторлардың саны кішкене аздау. Енді ол министрлік жағынан штатқа ұлғайту жөнінде ұсыныстар беруші едім. Енді бұл инспекцияда менің функционалдық міндеттерім мемлекеттік көрсетілетін қызметтер. Атап айтқан кезде ауыр салмақты және ірі көлемді автокөліктердің жүріп өтуіне алынатын арнайы рұқсаттамасын береміз. Және 1-6-7 класстағы қауіпті жүктерге рұқсаттамасын береміз. Екі мемлекеттік қызмет, бірақ бұларды атап айтқан кезде бұл осы инспекция бойынша ең ауқымдысы деп айтуға болады. Ауыр салмақты және ірі габаритті автокөліктерге алынатын арнайы рұқсат. Себебі бұл жерде жылына көрсетілетін қызметтің саны 1500-1600-дай қызмет көрсетіледі. Нақтырап айтқан кезде 2021 жылы 1426 қызмет көрсетілген, ал осы 2022 жылдың 10 айында 1403 қызмет көрсетілген.
Расмен де, мамандардың сұнысының жаны бар. Себебі инспекция құрылған 1993 жылдан бастап, мамандардың саны екесеге азайған. Ең қатты қысқаруға ұшыраған кезіміз ол 2009 жылы. Өйткені ол министерство тарапынан барлығына аумақтық инспекцияларын барлығын өңірлік көліктік бақылау инспекциясы құрып, бізді сол кезде Жамбыл, Қызылорда, Шымкент, Оңтүстік Қазақстан облыстары үш облыстың мемлекеттік мекемелерін құрып, оңтүстік өңірлік инспекция болып құрылдық. Сол кезде біздің құрамымыз 58 адам болған. Сол кезде біз қысқардық. 58 адамнан 33 адамға қысқардық. Жоғарыда айта кеткенімізде, инспекцияда қазір 5 бос лауазым бар. Жастар тарапынан да жұмысқа орналасамын деп ниет білдірушілер де көп көрінеді. Алайда тәжірибелі мамандар жастарды даярлауда бірқатар мәселелер бар екенін жоққа шығармайды. Тәжірибе жинау ол өте үлкен мектепті, өмір мектебі. Өмір мектебінен өту керек деп ойлаймын қазіргі жас мемлекет қызметшілері. Мысалы үшін біздің өзіміздің басшымыз Дәулет Қаржобаевич. Ол кісі осы инспекцияға 2005 жылы жетекші маман болып келген. Ол кісі осы біздің инспекцияның барлық саласына қызмет атқарып келді. Су көлігінде бас маман, темір жол көлігінде бас маман, автомобиль көлігінде жетекші маман, автомобиль көлігінде бас маман, автомобиль көлік бақылау бөлім басшысы. Одан кейін осы инспекцияның басшысының орынбасары болды да, 2009 жылдан бастап ол кісі инспекция басшысы болды. Бізге тәжірибе жинауға биыл келді, үш жас маман еңбек қамту орталығынан жіберді. Бірақ қазіргі жастардың көбісі келген кезде жұмысты қатты үйренгісі келмейді. Бірден мансап қуып, тез жоғарылағысы келеді. Тез қызметке отырғысы келеді, сол бәрі жылдан болса екен деп ойлайды, мынау астынан бастағысы келмейді. Төменнен бастап, үйреніп, осы жерде жүрген өмір көрген үлкен ағаларынан, әпкелерінен бір алайық, үйренейік дегісі келмейді. Ол кісілердің ойынша олар институтты бітіріп келді, қолдарында дипломы бар, болды олар дайын маман. Білікті маман болып жұмыс істегісі келеді, жұмыс атқарғысы келеді. Әрине, біз ол кісілерді үйретіп олай емес. Бірақ жалпы олай емес, иә. Мұнда бос отырған қызметкерді көрмейсің, бәрінде қауырт жұмыс. Түсірілім тобымен бізде жұмға сәттілік тілеп, өз жұмысымызды аяқтадық. Елге қызмет әрбір мемлекеттік қызметкерге міндет. Аптайын алып, үздескенше көрермен.